осы жеңіл өнеркәсіпке 2000 жылы келдім. Ол кезде енді мына киіз басу саласы мүлдем жоқ болды Қазақстанда. Тек қана мына әжелеріміздің сырмақ текеметтерін ғана көріп өстік. Ал мен шетелдік ұйымдарда жұмыс жасап жүргеннен кейін, шетелді көп аралағаннан кейін, сол жерде көріп, осы біздің қолда бар жүннен қандай бұйымдар жасауға болатын, со жерде маған идея келді. Содан енді жаңа амбиция деген нәрсемен өзім бастап барлық адамдарды сендіру өте қиын болды, адам табу қиын болды. Киізді басуға шақырсаң, адамдар бір көне, бір қалып қалған, заманауи емес бір жұмысқа баулап жатқан сияқты ешкім сенбеді. Ал енді қазір келсек, киіз басу, киіз бұйымдары, ол деген тренд қайналды. Қазақстанда киіз басу өнер қайта жаңғырды. Және де ол да бір жеңіл өнеркәсіптің бір саласы болып қалыптасты деуге болады. Жеңіл өнеркәсіп деп аты өзі бір жеңіл нәрсе сияқты, бірақ бұл мен ойлаймын өте ауыр өнеркәсіп. Өйткені бізде мысалы қазір шикізат проблемалары өте көп. Оны біз өңдеу проблемасы әлі тұр. Өңдеу проблемасы жөнделсе, жаңағы жеңіл өнеркәсібімізде жақсы дамиды деп ойлаймын. Қазір көптеген жақсы-жақсы дизайнерлар шығып жатыр, шеберлер шығып жатыр. Мына қолөнердің өзін алсаңыз, қолөнер деген өнеркәсіптің бастамасы ғой. Қолөнер бұйымдары эксклюзивті бір-бірден ғана бұйым болса да, ал екінші бір линияны алып, өнеркәсіп жасауға болады. Өйткені негізін білгеннен кейін, оның қыр-сырын білгеннен кейін өнеркәсіп шығару өте оңай. Ең алдында біз дәстүрлі сырмақ текеметтен бастасақ, қазір енді мына Европадан көріп, идеяларды алып, бірақ қазақи нақышта жаңағы жеңіл маталармен, мақта матасымен, жібек матасымен, шифонмен, жаңағы жұп-жұқа киізді комбинация жасап, әртүрлі бұйымдар, киімде шығарамыз, аксессуарларда шығарамыз, неше түрлі. Біздің енді 60%-дан көп бұйымдарымыз шетелге шығады деп айтуға болады. Жеңіл өнеркәсіп мамандарын, әріптестерімді бәрін, өзімнің мына ұжымымды, басқа ұжымдарды, барлықтарын мерекемен құттықтаймын. Еңбектері жеңіл болсын, еңбектерінің жемісін көрінсін деп тілектеспін.